Ақмола облысында қатты дауыл тұрып, үстіне шатыр құлаған бір адам көз жұмды. Ал қатты желден түрлі жарақат алған 30-ға жуық адам жедел жәрдеммен ауруханаларға жеткізілген. Оның ішінде 6 адам қираған аялдамалардан зардап шекті. Табиғи апаттан үй, мектеп пен ауруханалар секілді 150-ге тарта нысанның шатырлары қирап кеткен. Жұлынған шатырлар, құлаған жарнама бағандары, аударылған аялдамалар секундына 30 метр, яғни 110-мен жүрген көлік жылдамдығындай соққан дауылдың салдарынан Көкшетау қаласы әпсәтте сұрықсыз шаһарға айналды. Амангелді Әлиев те дауыл алдында көлігін үйдің іргесіне қойып, өзі пәтеріне көтеріледі. Сәлден соң көлігінің дабылы ойнап сала береді. Сыртқа шықса, темір тұлпардың сау тамтығы қалмаған. Асқасымыздағы бизнес-центрдің крышасының кровля менің машинамның үстіне түсіп басып тастады. Төтенше жағдайлар департаменті қазіргі таңда шығын көлемі есептеліп жатыр деп мәлімдеді. Дауылдың салдарынан 189 елді мекен жарықсыз қалған, 150-ге тарта нысанның шатыры бүлінген. Соның ішінде Көкшетау қаласы бойынша көп қабатты 4 үйдің шатыры жұлынып кеткен. Дәл қазір біз Әуелбек көшесінде тұрмыз. Осы Әуелбек көшесіндегі мына көп қабатты үйдің шатыры қатты дауылдан опырылып түскен, сондай қарама қарсы бетте тұрған мына екі қабатты үйге барып тиген, салдарынан балкондары сондай ақ шатырлары әжептәуір зақымдалған. Өздеріңіз көріп отырғанда дәл қазір мына құлаған шатырдан бұл жердің астан кестені шығып жатыр. Опырылған ағаштар және сынған құрылыс материалдары дәл осы жерде әлі жиналмаған күйінде жатыр. Айта кетерлігі сондай ақ осы болған жағдайдан бір адам қатты жарақаттанған, оған облыстық ауруханада ота жасалған. Десе де дәрігерлердің айтуынша оның жағдайы әлі де болса ауыр. Басынан жарақат алып, сол реанимация бөлімшесінде жатыр, операция жасалды. Ал Бурабай ауданында 32 жастағы азаматтың өмірін құтқару мүмкін болмады. Үстіне құлаған шатырдан мерт болды. Айта кету керек, ауруханаға дауылды күні жүгінген 30 азаматтың алтауы үстеріне құлаған аялдамалардан зақым алған. Ақмоладан өзге солтүстік Қазақстанда дүлей дауыл 30-ға тарта әлеуметтік нысандардың шатырын қиратып, екі тұрғын жарақаттанған екен. Ерболат Асылбеков, Информбюро, Ақмола облысы.